Маусым айының 22-сі мен 29-сы аралығында Орал қаласында қыздар арасында волейболдан Қазақстан Республикасының жазғы чемпионаты болып өтті. Жайық жеріндегі жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен командалар келді. 13, 14 және 15-16 жастағылар болып, қос топқа бөлінген бұрымдылар өзара сайысқа түсті. Ала допты алақанда ойнатқан арулар аянып қалмады. Барлық ойындар тартысты әрі тартымды өрбітті. Жалпы Бөрлі ауданында қазіргі таңда волейболға жақсы көңіл бөлініп жатыр. Осы бір екі жыл тоғысында біздер Ақсайда клуб аштық. Қазіргі таңда клубымыз жұмыс істеп жатыр. Қазақстан Республикасының ғана төрт туры бар. Көктемгі, жазғы, күзгі, қысқы турларына қатысып жатырмыз. Қазіргі таңда екі оқушымыз Батыс Қазақстан облысының Грация құрама командасында ойнап жатыр. Есімдері Бақытжанов Адино, Дәулеткалиева Сафир. Қазір жарысқа да осы Ақсай қаласы Бөрлі ауданынан келіп отырмыз. Келген командалардың жаңағыдай деңгейлері күшті, қызықты ойындар көп. Жалпы волейболда бой болған жақсы ғой. Негізі бой болған жақсы, бірақ ой да керек. Бұл жерде көп рөл ойнайды да. Волейбол ұстап болу негізі өте қиындау. Себебі қыз бала иә өсе-өсе келе, ол қыздарға жаңағыдай жалақы төлеу керек болады. Сондай жағдайлар қаралса, алдағы уақытта мысалы Ақсай қаласында жақсы бір жоғарғы лигада ойнайтын жаңағыдай команда ашуға болады деп ойлаймын. Осы чемпионаттан кейін алла қаласа бір сбор жасағымыз келіп отыр. Август айында, тамыз айында сбор жасап, күзгі чемпионатқа дайындалу мақсат. Сосын жақсы бір турнирларға шығу. Қыздардың волейболы орысша айтқан непредсказуемый волейбол ғой негізі. Айта алмайсыз да, бірақ ойыны өте әдемі, әдемі. Вид спорттың бірі ғой жаңағыдай. Қыз балаға волейбол өте жақсы негізі. Эмоция өте қатты рөл ойнайды қыздарда. Ойын кезде қыз бала жаңағыдай эмоция шығара білсе, ойыны жақсы жүреді. Әр жеңілістен кейін біздер деген қорытынды жасаймыз. Қателіктерін айтып, сол бойынша жұмыс істейміз. Жазғы біріншіліктің қорытындысында қос жас ерекшелігі бойынша жергілікті Грация мен Шығыс Қазақстан облысының командасы жеңімпаз атанды. Сондай-ақ бірнеше аталым бойынша үздік ойыншылар анықталды. Жиырма сегізінші маусым бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің күні. Кәсіби мерекеге орай бірнеше жарыс ұйымдастырылды. Алдымен сала мамандары аяқтоп бәсекесінде бас қосты. Алғаш қойында Ақжайық және Жайық пресс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің командалары кездесті. Тартысқа толы матчта 2-1 есебімен телеарнаның жігіттері жеңіс тойын тойлады. Әуіз қой болсын, қасып қой болсын, қалай болса спортта жеңген әдейіне. Жақсы, өткен турнирде жеңіске жеткен едік, осы жолымыз болған жоқ. Өзіміздің артистерме кездесіп, шүркелесіп, ойнап, тер шығарып, марқайып қалдық. Рахмет ол үшін. Болашақта енді осындай турнирде жиірек болып тұрса дейміз. Республикалық турнир өтіп тұрады, соған ұлыс құрамасы болып барсақ деген үміт бар. Соны ниет бар, өзіміздің өзіміз өз сұрпамызда қайнағанша осылай әріптеспен аралас құралас болып осындай спорт додасында болсын, басқа да сайыстарда болсын бас қосқанға ештеңе жетпейді. Өзіңіз жалпы аяқ топтан алыс адам емессіз, сондай ақ Ақжайық футбол клубының баспасөз хатшысы қызметін қоса атқарасыз. Алаңда кәсіби ойыншылардың тактикасына қанықсыз. Сырттан бәріне оңай көрінеді әрине. Мен кәсіпқойдылардың жаттығуын көріп жүріп күнде бірге боламыз қастарында. Жаттықпағанмен теориясын оқимыз. Теорияда былай болғанмен оның практикада қолдану өте қиындау. Шамамыз келгенше енді тырысамыз. Кей жерде әдемі шығады, кей жерде жолымыз болмай жатады. Болмасаң да ұқсап бақ дейді. Тырысамыз ол. Футбол ұжымдық ойын. Сейд Ахмет Бердіқұл айтады, футбол деген мидағын аяққа түсіріп ойнау деп. Тактиканы алаңда іске асыру кез келген қолдан келе бермейді, сондықтан ұжымдық ойын болған күннің өзінде де белгілі бір деңгейдегі шеберлік болу керек ойыншыда. Енді команда құрамында ойыншылардың атқаратын қызметтері, жастары, лауазымдары әртүрлі. Дегенмен барлығын біріктіретін ол футбол. Жасыл алаңға келіп жаңа жан салып отырған жігіттерді көрдік. Әсіресе қақпашыларыңыздың шеберлігіне тәнті болдық. Бізде мобилографтар бар, тілшілер бар, басшылық құрамнан бар.
көлік жүргізушісінде дейін біздің қақпада ойнайды. Енді жиірек жаттығу жасап тұрсақ дейміз. Барлығы жаттығумен келетін нәрсе ғой жаңағы айтқан бастағы мейдағыны аяққа қатыру деген. Сол себепті жиірек жаттығу жасасақ барлығы да болады деп ойлаймын. Жақсы қақпашы жарты команда деген де сөз бар ғой. Иә, қақпашы ол ойыншылардың артында не болып жатқан, кімнің қайда кетіп бара жатқан барлығын көріп тұрады. Қақпашы ол бөлек әлем. Сондай-ақ кәсіби деңгейі жоғары қорғаушы команданың қас шауы деген де сөз бар. Өйткені көбіне алдаймын деп доптан айырылып қалып, өзінің қақпасына қауіп төніп жатады. Байқаймын, өзіңіз қорғаныста ойнайды екенсіз. Көбіне. Да, қорғаныста ойнадық, шамамыз келгенше жібермеуге тырыстық. Енді дұрыс айтасыз, енді жақсы қорғаушы, техникасы мықты қорғаушы команданың жауы деген бар, десе де шамамыз келгенше ойнадық енді. Қазіргі таңда Қазақстан құрамасы өте жақсы өнер көрсетуде. Сырт алаңда Солтүстік Ирландияны ұттық, оның алдында Сан-Мариноны сан соқтырдық. Жалпы Қазақстан ұлттық құрамасының жеңісінің өзі барлық адамға жігер беретін сияқты. Өзіңіз қалай қабылдадыңыз? Осы саладан алшақ адам емессіз ғой. Енді футбол шыны керек әлемдегі ешбір спорт түрі, тіпті өзіміз айтамыз ғой, қазақпыз, күресеміз, балуан еліміз, бокс еліміз деп, бірақ ешбір спорт түрі халыққа футбол сыйлағандағыдай эмоция сыйлай алмайды. Тіпті ұлттар лигасына ұшып кетіп, шақ қалып тұрғанда Молдованы пенальти сервисіне жеңген кезде біздің үш боксшымыз әлем чемпионы болып жатқан кездегідей эмоция ондай болған жоқ. Өттік, Словакиядан өттік, ұлттар лигасын жеңіп атандық. 4 ойыннан кейін 9 ұпаймен 2-ші орында келатырмыз. Осы тобымызды ұлттық құраманы айтатын болсақ, Магомед Адиев өз сөзінде айтты, бұл промежуточный результат, аралық меже. Алдымызда әлі 6 ойын бар. Барлық мақсатқа жеткеннен кейін ғана қуанып, жеткеннен кейін ғана марқайып мақтануға болады деп. Сондықтан ұлттық құраманың қазіргі нәтижесі әрине қуантады. Оған біз қуаныштымыз, десе де алдағы ойындарды ойдан шығармаған жөн. Өткен алдымызда Финляндия бар, Словения бар, Дания бар. Біздің мақсат ұлттық құраманың жеңісін жұртқа бірақсылап жеткізу, сонымен жұртпен бірге қуану, ойыншылардың марқайып біздің командамыздың үлкен деңгейге жеткенін көру. Кәсіби мерекеміз құтты болсын. Кәсіби мерекеміз құтты болсын, бірге болсын. Сол алда болашақта да басқа сайыстарда да кездесіп, жолығып, әңгімелесіп осылай шер тарқасып тұрайық деймін. Тіршілігі тілшілікпен тоғысқандардың тағы бірі Ернұр Кінәмә. Көпшілікке Ақжайық ақпараттық бағдарламасының тізгіншісі ретінде танымал. Жарыс барысында ол өзін жақсы жағынан көрсетіп, қарсыластар қақпашысын көбірек мазалады. Енді барлығымызда ауыл баласымыз, сол ауылда мектеп уақытында доп тепкеніміз бар. Осында кәсіби мерекеде өзіміздің әріптестерімізбен бір бәсекеге додада түсіп жатырмыз. Бұл үлкен мәртебе. Жыл сайын дәстүрлі оздырылатын осындай байқауда тартысты ойын көрсетеміз. Эмоция барлығы көрініп жатады. Енді бүгінгі ойында өте әдемі өтті. Командалық үлгідегі ойынды көрсете білдік. Басқа командаларға қарағанда жоғары нәтижелерге қол жеткіздік. Пас айырмашылығы болсын, допты ұстау болсын және де гол есебі бойынша да басқа командалардан оқпай оза шаптық. Енді нәтижесі өздеріңіз көргендей. Шүкір дейміз. Жаңалықтарды жүргізу бір бөлек, жасыл алаңда допты жүргізу мүлде басқа. Спортта біздер кәсіби маман болмағандықтан көп көңіл бөлмейміз, ал елдің алдында отырудың өзі үлкен абырой, үлкен жауапкершілік. Бүгінгі жарыс барысында қарап отырмыз, өзіміздің арнаның, Ақжайық арнасының арулары келіп қолдау көрсетіп жатыр. Сіздерге жанкүйерлердің айқайы қаншалықты естілді, қаншалықты жігер берді. Әріптестерімізге, аруларымызға үлкен алғыс айтамыз. Енді Ақжайық телеарнасы 60 жылдық тарихы бар. Осы 60 жылдың көлемінде көптеген мамандар даярланып, еліміздің әр бөлігінде өзінің жұмысын жалғастыруда. Аға буындар республикалық телеарналарда, ұлттық арнада қызмет етуде. Енді қазіргі жастар өте ұйымшыл, өз қатарымыз әрқашан қолдауға дайын тұрады. Аға бауыр ретінде, іні қарындас ретінде, әпке ретінде бір-бірімен керемет сыйластық бар. Бүгінгі бәсекеде де сол әдеттегідей аруларымыз келіп бізді қолдап жатыр. Бұл бізге жеңіске жетуге деген бір тың серпін беретін керемет әдіс деп ойлаймын. Тамаша, ендеше Ақжайық арнасының жеңістері көп болсын. Жақсы себептермен жүздесіп тұрайық. Рахмет, кәсіби мереке құтты болсын. Рахмет, сізге де мереке құтты болсын. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Аймақтың айнасына айналған Ақжайық арнасы әр шаңырақта қосулы болсын. Доп додасы айналым жүйесі бойынша өтті. Яғни командалар бір-бірімен кездесіп шықты. Нәтижесінде бірінші орынды ТДК-лық әріптестеріміз алса, екінші орын Ақжайық арнасына бұйырды.
Үздік үштікті Жайық Пресс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің командасы түйіндеді. Одан бөлек түрлі аталымдардың үздіктері марапатталды. Мәселен, арнамыздың операторы Алтынбек Тынышқалиев турнирдің үздік ойыншысы болып танылды. Алтынбек, енді өзің күнделікті жұмыс барысында көбіне спорттық бағдарламаны түсіресің. Жалпы футболға жақындығы бар жігітсің ғой. Иә, бүгін деген бізге кәсіби мерекемізге орай осындай шағын футболдан жарыс өткізілді. Осы команда болып қатыстық бүгін бәріміз. Өзім футболмен енді мен 2016-тан бері шұғылдандым, содан кейін қойып кеттім. Кәсіби ойыншылардың ойындарын жиі түсіреміз. Иә. Қарап тұрғанда өте оңай көрінеді. Ал жасыл алаңға шыққанда қалай екен? Жасыл алаңға шыққанда енді бәрі өзгеше. Ауыр болады енді. Өзіне жүктің бәрі өзі саған түседі ғой енді. Нападайшы боласың, гол салу керексің, команданы жетелеу керексің енді. 9 голдың 8-і пастан болады. Жақсы доп жеткізіп беретін ойыншы болса, сұрмерген атану қиын емес. Бүгінгі турнир барысында өзің қарсыласқа қақпасын 4 рет дәл көздеген екенсің. Жалпы арнайы меже бола ма жарысқа қатысарда? Бүгін осыншама гол саламын деген сияқты. Жоқ, ондай болмайды. Асан деген ойыншы бар. Бізде ойнайтын. Сол пашарып беріп тұрды. Соның арқасында 4 гол салдым мен бүгін. Командама рахмет, енді қорғаушы бәрі жақсы ойнады бүгін деген. Бәріміз жақсы ойнадық енді. Өзің футболды қаншалықты жиі көріп тұрасың және қай команданың жанкүйерісің? Мен өзім деген Қазақстанның футболын көремін ғой. Реал Мадрид. Құттай кезінен бастап Криштианға еліктеп, болмасақ та ұқсап бағып жүр ғой саған. Салауатты өмір салтын насихаттап, бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің бірлігін бекітуге арналған спартакиада спорттың үш түрін қамтыды. Дәлірек айтсақ, сала мамандары бильярд, боулинг және шахмат бойынша өзара бақтары мен баптарын безбенге салды. Жақсы ойын, бір-бірімізді көптен көрмеген, емен жарқын әңгіме соғып, ойын ойнап, шат көңілмен жүрміз. Өте жақсы ұйымдастырушыларға рахмет. Әзірге 4 адаммен ойнадым. Нәтиже жаман емес. Батыс Қазақстан өңірінде журналистер күні биыл өте жоғары деңгейде тойланып жатыр. Кеше облысымыздың және ауданлық деңгейдегі журналистер қауымы өздерінің білімін тексерген болса, бүгін спорттық басылымнан өзара кім мықтыны анықтап жатыр. Біздер Теректі аудандық Теректі жаңалығы газетінің журналистері осы сында сайысқа қатысып жатырмыз. Барлық журналистер қауымына сәттілік тілейміз. Еңбектеріңіз жана берсін. Батыс Қазақстанның журналистерінің мәртебесі биік болсын. Жарыстың атмосферасы өте жақсы. Жылдағыдай қатысу басты мақсат, яғни серіктестік, достық қарым-қатынас орнату. Былтыр да осы турнирге қатысқан болатын, екінші орын алған болатын. Сол биыл тағы да сәті түсіп жарысқа қатысып отырық. Қарсыластарыма бәріне сәттілік тілеймін. Жарысқа қатысушыларға барша әріптестеріме мерекелерің құтты болсын деп айтқым келеді. Спартакиада қорытындысында шахматтан ерлер арасында Ақжайық арнасының намысын қорғаған Біржан Кухайып жеңімпаз атанса, арулар арасынан Жайық Пресс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкері Данагүл Шарапиева алда болды. Бильярдта ТДК телеарнасының дикторы Сергей Улановқа теңгелер ешкім болмады. Ал боулингте өңірлік коммуникациялар қызметінің командасы топ жарды. Сайыс соңында жеңімпаздар мен жүлдегерлерге Батыс Қазақстан облысы қоғамдық даму басқармасы атынан арнайы сыйлықтар табыс етілді. Тараз қаласында дзюдо күресінен өткен Қазақстан Республикасының 6-шы жазғы спартакиадасында жерлесіміз Саят Сейтқалиев қола жүлдеге ие болды. 73 келі салмақ дәрежесінде сынға түсіп жүрген палуанымыз бұдан бұрында біраз биіктерді бағындырған болатын. Дзюдода ең біріншіден рей бір-біріне сәлем беру. Поклон. Рей. Және дзюдода ең бірінші классикалық захват деп аталады. Бір қол жағадан және екінші қолды жеңнің астына ұстаймыз. Және осы жерден негізі дзюдода көп әдістер жасауға болады. Соның бір әдісі спинкса стойки, арқаға салып лақтыру. Ол үшін сол аяқты алға қоямыз, екінші аяқты оның қасына алып келеміз. Шынтақ осылай кіреді. Әдісін жасалу барысы. Подхват.
Ең бастысы аяқтан ұстап қоймасақ болды айтыс жасаған кезде. Аяқтан ұстап қойса, шидо ескерту береді дедіда. Және тағы бір прием. Соде цурико мигоши. Қарсыласты алдаймыз. Мына жаққа прием жасаймыз деп көрсетеміз де, бірақ қарсыластың қарсы бетіне қарай прием жасап кетеміз. Төрт минут уақыт берілді дзюдо күресінде. Ол основной время. Төрт минут уақыттың ішінде есеп саны тең болса, онда белдесу голден скорға қарай ұласады. Өзіңді осы жапондық белдесу өнеріне алғаш алып келген кім? Бірінші тәлімгерің туралы айтып өтсең. Негізі мен Ақпатер ауылына шыққам. Сол жақта көптеген мықты спортшылар шығарған. Жеңіс Стамғазиев деген менің ең алғашқы бапкерім болған. Бірінші қатысқан жарыс ұмытылмайды ғой. Қай жерде болды? Бірінші қатысқан жарысым ол сол біздің ауылдың жанындағы Жалпақтал ауылында болған. Ол кезде мен 3-ші орын алған болатын. Мына финалға шығарып видеосы дейді ғой, полуфинал дейді ғой. Сол кезде ұтылып қалыппын. Қатты өкінген кезім болған сол жарысқа. Кішкентай болсам да бір қатты дайындықпен барғанбыз. Мына өзімше бір ағайымның сол жеңіс ағайымның дайындаған әдістерін жасайын деп сол бірінші орын аламын деп барған болатын. Сол жарыс мен үшін үлкен асық болды. Дзюдода әдіс көп. Әрмен қарай жалғастырсаң? Жарайды, жалғастырамын. Қазақтың қара жамбасы деп атайды ғой. Қарсылас шынтақтың астынан және екінші қолды белден аламыз. Және арқаға салып лақтыру. Әр әдісті жарыс кезінде жақсы шығу үшін көбірек қайталаған жөнінде ойлаймын оны. Және одан кетек оны қайталап қана қоймай, күрес кезінде жасай білу керек. Мысалы айтады ғой, түнгі сағат 3-те оятып алып, осы прием жаса деген кезде жасай білетіндей болу керек та жарыс кезінде істейтін әдісін. Әр спортшының өзінің сүйікті әдісі бар. Мына дзюдо күресінде сол учимата дейді ғой, жапон тіліне аударғанда подхват, қарсыласының екі аяқтың ортасынан лақтыру. Классикалық үлгідегі күрес болып есептелінеді былай қарап тұрсаңыз. Мына көбіне азия палуандарын қарасаңыз, осы жаңа айтқандай жаға мен шынтақтың астынан алу арқылы захват арқылы, соғыс захват арқылы күреседі. Сондықтан бұлар енді көбіне бізде мысалы азия құрлығында орналасқан мемлекет болғандықтан көбіне классикалық үлгіде күресетін палуандар болғандықтан сол жамбас әдісін көп жасай бермейді деп ойлаймын. Татамиде тамаша қырынан танылып жүрген жерлесіміз бапкер ретінде де жұмыс істеуде. Өңір дзюдосын жаңа белестерге көтеруді көздейтін жас жаттықтырушыға ойлағандарың орындалсын дейміз.